Армысыздар, құрметті көрермен. Асыларына эфирінде ел мен елші бағдарламасы. Бұл ел әлемде кешью жаңғағын экспорттаудан бірінші, күріш өсіруден екінші орынға ие. Біз бүгін әлемдегі жұмыссыздық деңгейге өте төмен мемлекеттердің бірі Вьетнам елінің елшісімен сұхбаттасамыз. Вьетнам Социалистік Республикасы оңтүстік шығыс Азияда орналасқан мемлекет. Жерінің аумағы 330 мың шаршы шақырым, халқы 85 миллион адам, астанасы Ханой қаласы. Халқының 88% вьеттер, яғни жергілікті тұрғындар. Қалғандары монг, хмер, тай, тхай, тағы да басқа ұсақ халықтар. Ресми тілі вьетнам тілі. Тұрғындары негізінен буддизмді, сонымен қатар христиан ислам діндерін ұстанады. Мемлекет басшысы президент, заң шығарушы органы ұлттық жиналыс. Вьетнам Қазақстанның тәуелсіздігін 1991 жылы 27 желтоқсанда мойындады. Дипломатиялық қатынастар 1992 жылы 29 маусымда орнатылды. 2013 жылы 26 желтоқсанда Қазақстан Республикасының Вьетнам Социалистік Республикасындағы елшісі болып Бекетжан Жұмаханов тағайындалды. 2015 жылы 26 қыркүйекте Вьетнам Социалистік Республикасының Қазақстан Республикасындағы елшісі болып Дуан Тхи Суан Хен тағайындалды. Екі елдер арасында жоғары деңгейдегі алғашқы сапар алмасу 1994 жылы болды. Вьетнам Социалистік Республикасының сыртқы істер министрі Нгуен Ман Кам және премьер-министрі Во Ван Кет Қазақстанға сапармен келіп кетті. Үкімет басшыларының келіссөздері нәтижесінде сауда-экономикалық ынтымақтастық туралы үкіметаралық келісімге қол қойылды. Сол уақыттан бастап Қазақстан мен Вьетнам қарым-қатынасы күннен күнге нығайып келеді. Қайырлы күн, елші ханым, сізбен кездескеніме өте қуаныштымын. Асыларына телеарнасына сұхбат беруге келіскеніңізге сізге көптен көп рахмет. Біздің екі елдің Вьетнам мен Қазақстанның қарым-қатынасына, дипломатиялық қарым-қатынасына биыл 25 жыл толады. Сол екі елдің қарым-қатынасы сіз қалай бағалайсыз? Rất là cảm ơn đài truyền hình đã đến phỏng vấn tôi ngày hôm nay. Қазақстан мен Вьетнам арасындағы дипломатиялық қарым-қатынастар жолға қойылған 25 жыл ішінде екі мемлекет түрлі салада ынтымақтастық орнатты. Қазақстан Республикасы мен Вьетнам мемлекетінің экономика, сауда, мәдениет, білім, ғылыми зерттеулер, спорт, туризм, еңбек және жұмыспен қамту бағытында бірқатар келісімдерге қол қойғанын атап өткен жөн. Соның ішінде Вьетнам мен Еуразиялық экономикалық одақ мемлекеттер арасындағы еркін сауда айналымы туралы келісім екі елдің мемлекет басшыларымен ратификацияланып, 2016 жылдың 5 қазанынан бастап өз күшіне енді. Сонымен қатар 2008 жылдың шілдесінде Қазақстанның елордасы Астана қаласында Вьетнам Социалистік Республикасының елшілігінің ашылуы және 2015 жылдың 30 наурызында Вьетнамның астанасы Ханой қаласында Қазақстан Республикасының елшілігінің ашылуы екі ел арасындағы қарым-қатынастың тағы бір жоғары сатыға көтерілгендігін көрсетті. Мен алдағы уақытта да қос тарапты қатынасты нығайта түсуге бар жағдайды жасайтынымызға сенімдімін. Қазіргі уақытта Вьетнам Қазақстан қатынасы қос тараптық серіктес деңгейінде деп есептеймін. Вьетнам өте дамып келе жатқан елдердің бірі. 20-шы жылы Вьетнам индустриалдық экономикаға жетеміз деген мақсаттары бар. Біз 2050 жылы 30 дамыған елдердің арасына кіреміз деген мақсат бар. Вьетнам өте қатты дамып келе жатыр. Кіші жаңа бизнес өте дамыған. Сіздер қалай ойлайсыз, осы біздің елдің арамыздағы тауар айналымы қандай деңгейде? Вьетнам Социалистік Республикасы мен Қазақстан Республикасы арасындағы сауда айналымы өткен жылдар ағымында дамуға қол жеткізді. 2012 жылға дейінгі жылына 100 миллион доллар көлемінен бастаған бұл көрсеткіш, соңғы 5 жылда шамамен жылына 200 миллион долларға дейін жетіп үлгерді. Алайда бұл көрсеткіш әзірге әр тараптың әлеуеті мен нақты қажеттілігіне сәйкес емес.
Көптеген жылдар бойы көлік тасымалы мен логистика басты кедергі болып келді. Негізі тосқауыл екі үкіметтің күш салуымен өз шешімін тапқандықтан болашақта сауда айналымы жыл сайын үлкейе түседі деген сенімдемін. Жақында Алматы қаласында теміржол ынтымақтастық ұйымының жиыны өтті. Бұл жиында Вьетнам, Қытаймен және Қазақстанмен сауда жасау кезінде осы екі мемлекет шекарасы арқылы өтетін жүк көлемі туралы меморандумға қол қойды. Одан бөлек Вьетнамның тауарлары теңіз арқылы Лян-Юнган портына, Қытайға және Қазақстандағы Харгус халықаралық шекаралық ынтымақ орталығы арқылы жеткізілу мүмкіндігі бар. Қазіргі уақытта Вьетнамнан Қазақстанға экспортталған тауарлар негізінен ауыл шаруашылық тауарлар, яғни күріш, бұрыш, кешу жаңғағы және тоңастылған теңіз өнімдері, текстиль, аяқ киім, электроника, электротехника, смартфондар және ілеспе құрамдас бөліктер. Ал Қазақстаннан Вьетнамға экспортталған тауарлар, олар негізінен арпа, бидай өнімдері, техниканың барлық түрлері, құрылыс металы, пайдалы қазбалар. Жалпылай алғанда екі мемлекеттің тауарлары бір-бірін өзара толықтырудың жоғары дәрежесіне ие. Жақын арада бірқатар ауыл шаруашылық өнімдері мен тұтыну тауарлары Вьетнамнан Қазақстанға экспортталмақ, ал вьетнамдық тұтынушылар қарсы тараптан ет, сүт өнімдерін және тағы да басқа тауарлар алдыртуға қызығушылық танытып отыр. Вьетнам елінің халқының 90% кіші және орта бизнеспен айналысады екен. Вьетнамда жұмыссыздық өте төмен деңгейде, дүниежүзінде өте төмен деңгейде екен. Вьетнам күріш өсірумен, күрішті экспорттаудан дүниежүзінде екінші орында, қара бұрыштан бірінші орында. Енді былай қарағанда мынау басқа салаларында да, ауыл шаруашылық салаларында Вьетнам өте қатты өсіп келе жатқан елдердің бірі. Қазіргі уақытта біздің екі елдің арасында қандай нақты бірге жұмыс істейтін проекттер бар? Қазіргі уақытта екі ел арасында сауда немесе инвестициялық ынтымақтастық саласындағы әлдебір ірі жобалар болған емес. Негізінен өз қажеттіліктерін қанағаттандыру үшін мекемелер бір-бірімен байланыс орнатады. Ал инвестициялық жобаларға келсек, қазіргі уақытта екі елдің былғары аяқ киім өндірісі бойынша бірлескен жобасы жүзеге асып келеді және тамақ пен полуфабрикаттар өндірісіне қатысты өзге жоба жоспарда бар. Екі жоба да Алматы облысында жүзеге асады және қазіргі уақытта құрылыс жұмыстары жүргізіле бастады. Өндірістік қуаттылықтардың жоспарлы іске қосылуы 2018 жылға жоспарланып отыр. Аталмыш мекемелер жергілікті тұрғындарды 1000-ға жуық жұмыс орнымен қамтамасыз етеді. Вьетнам қуа Қазақстан, қуа Қазақстан қуа Вьетнам. Құрметті елші ханым, өзіңіз білесіз, биыл Экспо көрмесі Астанада өтеді, соған Вьетнам елі де қатынасады. Сонда қандай Вьетнамның нақты проекттері болады екен, сонда қандай стендтер болады екен, біздің қазіргі Экспоға дайындығымызды қалай бағалайды екенсіз? Вьетнам ла мот таньвен. Вьетнам Экспо Астана 2017 шарасына қатысу үшін белсенді дайындалып жатыр. Біз 2016 жылдың 1990-ында Вьетнам үйінің кілтін ресми түрде қабылдап алдық. Вьетнам қазіргі уақытта Экспо-дағы Вьетнам үйі ұйымдастырушыларына тіркелген болашақтың энергиясы өткеннен бастау алады деген тақырыптың мағынасына сәйкес келетін жоба дайындап жатыр. Вьетнам Қазақстанның Экспоға дайындығын жоғары бағалады. Бұл өлкедегі қаһарлы қыс айының ыңғайсыз кезінде де Қазақстан Экспо өтетін аумақтағы құрылыс жұмыстарының жүйелі жүргізілуіне көп күш салды. Қазақстан ағымдағы Экспоны қабылдай отырып, өз аймақтарының экономикалық дамуы үшін үлкен мүмкіндіктер туғызады. Осы шараның себебімен Қазақстанға инвестиция құятын қаржылық корпорациялар мен ірі компаниялардың санының ұлғаятындығы мен Қазақстанға әлемнің түкпір-түкпірінен келетін туристердің көбейетіндігі баршамызды қуантады. Қазақстанның Экспо көрмесін сәтті өткізуіне және барлық мақсаттарына қол жеткізуіне тілектеспіз. Құрметті елші ханым, Вьетнамның бизнесі өте дамыған. Біздің екі елдің арасында қандай салаларда қарым-қатынасты дамытуымыз керек? Экономика саласында деп айтуға болады. Тәу тәуі.
Меніңше алдағы жылдары екі мемлекетте экономикалық даму мен сауда саласындағы ынтымақтастықтың ары қарай нығаюына атсалысу керек. Бұл даму жолы екі елдің даму үрдісі, артықшылықтары мен қажеттіліктері мен есепке алу керек. Сондай-ақ алдағы 5 жылда екі ел арасындағы жылдық сауда айналымы 500 миллион ақш долларына жету үшін еркін сауда айналымы туралы келісімнің тиімді жүзеге асуына әрекет қылу керек. Құрметті елші ханым, біздің көп туристтер Вьетнамға барады, өйткені қазір Вьетнамға визасыз баруға болады екен. Содан кейін сол табиғатын тамашалайды, Вьетнамның өте сұлу жерлері көп екен, соларды тамашалайды. Сіз өзіңіз Қазақстанда қандай қалаларда болдыңыз, қандай жерлерді көрдіңіз, сол туралы айтып кетсеңіз. Мен Астанаға алғаш келгеннен ақ ерекше әсерге бөлендім. Бұл жас әрі қарқынды дамып келе жатқан заманауи қала. Оның өз бойына әлемнің түрлі сәулеттік стильдерін араластырған өзіндік архитектурасы бар. Демалыс күндері мен қаланы аралаймын. Ұлттық мұражай, Бәйтерек мұнарасы, Астананың ұлттық опера театры, Қазақстан концерт залы, Тәуелсіздік сарайы, мешітте және тағы басқа ғимараттарға бас сұғып үлгердім. Тіпті Хан Шатыр, Мега, Азия Парк сынды сауда ойын-сауық орталықтарына да кіріп шықтым. Өзімнің ұзақ мерзімді демалыстарымда Алматы қаласын және Шымкент, Жамбыл, Қызылорда сынды оңтүстік қалаларын және Бурабай мен Аурора Гарден сынды демалыс орындарында да болдым. Құрметті елші ханым, біздің елбасымыз біздің елдің алдына үлкен мақсаттар қояды. 50 дамыған елдің санына кіру керек деген бағдарламаны біз орындадық. Енді мұны 2023 жылы 30 дамыған елдің арасына кіруіміз керек. Вьетнам елдері де сонда бағдарламаларын орындайды. 2020 жылы индустриалдық экономика жасау деген бағдарламасы бар екен. Мұны біздің елбасымыздың соңғы жолдауы, үшінші жаңғыру деген бағдарламасын сіз қалай бағалау шедіңіз? Сол туралы пікіріңізді айтсаңыз. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев соңғы жолдауында мемлекеттің үшінші жаңғыруындағы 5 бағытқа айрықша көңіл бөліп отыр. Меніңше, президент Назарбаевтың қазақ халқына жолдауының негізгі мәні мынадай. Қазақстан өз экономикасының табанды дамуына талпынып келеді. Мұнай, газ және тағы да басқа табиғи ресурстардан тәуелсіз дамыған экономика. Бұл жоғары технологиялар мен білімге негізделген. Жасыл экономика деген атпен де танымал. Күллі дүние жүзіндегі көптеген мемлекеттер қол жеткізгісі келетін экономика. Экспо 2017 Астана шарасының болашақ энергиясы тақырыбы да осы жолдауда қозғалған. Құрметті елші ханым, осы соңғы жарты жылдың ішінде мен 30 шақты елшімен кездестім. Әйел елшілер екінші менің жұмысымда кездесіп отыр. Маңызды сонда жауаптарыңыз өте маған ұнап отыр. Сіз біздің мынау халыққа тілегіңіз болса, біздің көрермендерге пікірлеріңіз болса, соны айтып кетсеңіз. Мен Вьетнам халқының атынан президент Нұрсұлтан Назарбаев мырзаға денсаулық тілей отырып, мемлекеттің дамуы үшін қойылған барша мақсаттарға қол жеткізіп, Қазақстан халқын алға сүйрей берсін деген келеді. Біз қазақ халқына денсаулық, бақыт, бейбітшілік және көркею тілейміз. Құрметті елші ханым, мынау өте маңызды жауаптарыңызға сізге көптен көп рахмет. Жұмысыңыз жемісті болсын, ғұмырыңыз ұзақ, күндеріңіз сәтті болсын.